Бүгін Ақмола облысының Аршалы ауданында жүйрік тазы республикалық жарысы өтті. Шырға тартып тазыларды жарыстыруға елдің 16 өңірі мен Астана, Алматы қалаларынан саятшылар келген. Сайысқа ұзын саны 36 ит түсті. Ал шырға тартудың өзі 6 айналым құласты. Әр айналымда жарыс жолындағы 5 тазының ішіндегі жүйрігі ақтық сынға іріктеліп отырды. Финалда Шығыс Қазақстан облысының тумасы Мансұр Қанатбекұлының көк қасқасы бозып шықты. Осылайша бұл жүлдеге тігілген атты иесіне мінгізді. Сарғасқа атты тазының арқасында Қарағанды облысынан келген Сағат Қабашев екінші жүлделі орынға ие болды. Ал маңғыстаулық Бауыржан Оразалиев Барон атты тазысымен үшінші орынды місе тұтты. Асыл Қазына Федерациясының ұйытқысымен мұндай жарыс Қазақстанда 5-ші рет өткізіліп отыр. Мақсаты қазақы құмай тазы тұқымын сақтап кеңінен дәріптеу. Қарсыластар бәрі мықты болды, өте үлкен деңгейде өтті жарыс. Финалда нақты финал болды. Қайтадан жібердік. Қайтадан өзінікін жасады. Бәріне, жарыс ұйымдастырушыларына бәріне көп-көп рахмет айтам. Таз жанашырларына осылай жыл сайын жиналып, осылай жарыстар жиі болса екен.